Облыста қазан айында бір адам басына шаққандағы күнкөріс деңгейінің ең төменгі шамасы орташа есеппен 19129 теңгені құрады. Бұл көрсеткіш өткен жылдың 90 айымен салыстырғанда 21,1% жоғары, ал осы қыркүйек айына қарағанда 1,4% кеміген. Яғни егер өңірдің бір тұрғыны қазан айы бойы жеке өзіне тамақтану үшін шамамен 11477 теңге жұмсамақ, ал оған қоса өзге тауарлар мен қызметтерге кететін шығын 7652 теңгені құрап отыр. Осы ақшаның ең көп үлесі 19,8% ет және балық өнімдерін алу үшін жұмсалады екен. Одан кейін атам тұтынатын тауарлар кезегінде сүт, май, жұмыртқа, жемістер мен көкөністер, нан және жарма өнімдері тұр. Күнкөріс минимумының ең аз бөлігі, яғни 2,1% қант, шай және дәмдеуіштерге тиесілі. Күнкөріс деңгейінің ең төменгі шамасы әлеуметтік демографиялық топтар бойынша есептегенде 13 жасқа дейінгі балалар үшін 16845 теңге, 14-17-ге дейінгі жастағы ер балалар үшін 23813, ал қыздарға 18246 теңгені құрап отыр. 18-ден асқан еңбекке қабілетті жастағы ер адамдар үшін күнкөріс минимумы 22504 теңге шамасында, әйел азаматтардікі бұдан 4652 теңгеге кем, зейнеткерлер мен қарт адамдар үшін 17671 теңге.